Қазақстанда соңғы үш айда мүмкіндігі шектеулі 1600-ден астам баланың құқығы аяққа тапталған. Осындай сұмдық цифрларды бас прокуратура өкілдері келтіріп отыр. Прокуратура органдары жүргізген тексерісте мүгедек балаларға қоғам ғана емес, өз ата-аналарда зорлық-зомбылық көрсетіп отырғаны анықталды. Достық Талғатұлы толығырақ айтып береді. Қостанай облыстық ауруханасына әбден ашыққан 6 жасар бала түсті. Туғанынан мүгедек бүлдіршін апталап нәр татпаған. Бірнеше күн қозғалысыз жатқаннан жамбасы ойылып жара болған. Арақ ішіп, азғындаған ананың баланы қараусыз қалдыруы бірінші рет емес. Сол үшін әкімшілік, қылмыстық жауапкершілікке де тартылған. Қазір ауыр халде түскен баланы ажал тырнағынан аман алып қалу үшін дәрігерлер барын салуда. Қазір мінекей реанимация бөлімінде емін алып жатыр. Баланың салмағы бізге келіп түскенде, мысалы, бір жастағы баланың салмағы сықылды 10 килограмм. Қазір мінекей 15 килограммға жетті, 5 килограммдай қосты. А болу керек негізінде 30 килограмм көлемінде болу керек. Туған ата-анасы осындай қатыгездікке барғанда өзгеден не күтуге болады? Мәселен, Қызылорда қалалық нөмірі бірінші емханада диспансерлік есепте тұрған 114 баланың 40% тиісті медициналық көмек алмаған. Мүгедек балалардың құқығы тапталған туралы деректер Қазақстан бойынша аз емес. Бас прокуратураның берген мәліметтеріне сүйенсек, 1600 бала зардап шеккен. Мәселен, Қостанай облысында кәмелетке толмаған 290 балаға мүгедектер арбасымен протез-ортопедиялық құралдар берілмеген. Оңтүстік Қазақстанда 947 балаға тазалыққа қажетті жабдықтар толық мөлшерде берілмеген. Атырау, Шығыс Қазақстан және Қостанай облыстарында үйде оқитын 184 балаға сабақ беруге педагогтар келмеген. Мұндай салғырттыққа жол берген 706 маман жауапкершілікке тартылды. Бұл тек 2015 жылдың 3-90-дағы мәліметтер. Достық Талғатұлы, Мағауия Қалиев, Бауыржан Сыздықов, қорытынды жаңалықтар.